Түркістан облысы, Ордабасы ауданы, Айтбек Шерімқұлов жалпы білім беретін мектебінің 5 А сынып оқушысы Сәткәрімова Жұлдыз. Авторы Мұқағали Мақатаев. Тақырыбы: Пай-пай өмір. Пай-пай өмір, өтесің-ау бір күні, тұясың-ау қуанышты күлкіні. Өмір деген бір жарқ еткен найзағай, өмір деген көк аспанның күркірі. Пай-пай өмір, өтесің-ау бір күні, болмағандай, жүрмегендей сен де біз. Кетеміз-ау, әй, кетеміз, пендеміз, ұрпақтарға береміз де кезекті. Біз кетеміз, кету үшін келгенбіз. Өмір деген бұйым емес қолдағы, өмір деген ұлы бекет жолдағы. Қаның кеуіп қаталаған кезіңде, сусыныңды қандырсаң бір болғаны. Мына күнде, мына аспанда, дала анау, бәрі бізден, бәрі бізден қалады-ау. Өмір деген тағатсыз бір қозғалыс, өмір деген өлемін деп қарамау.